Құрметті Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстаздары және де жарқын өмірге, болашаққа жарқын кемел қадам басқалы жатырған барша мектеп бітіруші түлектер. Сіздерге ең алдымен шын жүректен зор бақыт, мол бақыт, қажымас қайрат тілегім келеді. Болашақта аңсаған армандарыңызға, көздеген мақсаттарыңызға жетіп, еліміздің ертеңі үшін талмай, тынбай еңбек етіп, еліміздің тұғырын биік-биік белестерден көрсетесіздер деген үміттемін. Барлық арман мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Аман болыңыздар. Құрметті де аса қадірменді химия, биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің түлектері. Сіздерді шын жүректен мектеп бітірулеріңізбен құттықтаймын. Бақтың базарында, Алланың назарында болыңыздар. Биік-биік шыңдарды бағындыра беріңіз. Химия, биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің түлектері. Сіздерді шын жүректен мерекелеріңізбен құттықтаймын. Армандаған, ойлаған мамандықтарыңыздың иесі бола беріңіздер. Сөйтіп халқымызға, елімізге қызмет жасай беріңіздер. Мамандықты сүю бұл сол маман бір мамандықты сүйіп, сонымен дәрежеге жету деген ең бақыт деп есептеймін. Сол тілек білдіруші театр және кино актері Саттар Ерубаев. Мектебім менің мектебім, өзің мен өткен көктемім деп тойлата беріңіздер. Береке құтты болсын, той құтты болсын. Рахмет. Баршаңызға сәлем. Мен Асхат Садырбаев. Құрметті Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің бітіруші түлектері. Баршаңызды осынау қуанышты күндеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздер еліміздегі ең үздік оқушылардың бірісіздер. Сондықтан мамандық таңдауда жаңылмайсыздар деп сенемін. Ең бастысы сүйікті мамандықтарыңыздың үздік маманы болыңыздар. Аман болыңыздар, адам болыңыздар. Ақ жол тілеймін сіздерге. Дорогие выпускники НИШ города Шымкент, я вас поздравляю с этим знаменательным событием в вашей жизни. Меня зовут Серик Акишев. Желаю вам здоровья, конечно, берегите своих близких, пусть все у вас будет хорошо. Ну а с точки зрения будущей жизни, вы наше будущее, молодежь всегда впереди. Желаю вам как можно быстрее определиться с тем делом, которое вы любите, которое доставляет вам удовольствие, и в этом вы сможете расти в профессиональном смысле очень быстро, поверьте моему опыту. Поэтому всего вам самого наилучшего.